Денсаулық сақтау министрлігі ескертеді. Ей, арақты қойдым, қойдым, қойдым. Қайда қойдың? Холодильникке ме? Осы бар ғой, өмір бақи арақ ішіп келем. Бірақ бір тойып іше алмадым. Ей. А неге, байғұс, неге? Енді той бергенде мас болып қалам. Әй, осы қонаққа барғанда іш, іш деп осы қинайтын жаман. Ай, мен соны жек көретін едім сол. Ендеше әлгі онда үйдің өгесі сол қонақ тезірек мас болса, тезірек үйден кететін шығар деп ойлайтын болу керек. Ойбай, ішкен адам ләйліп отырып барады ғой. Онда мүмкін ләйліп қалса тамақты аз жейтін шығар деп ойлайтын болу керек. Кеше бір жабысады бар. Сол жудық. Ой, қатышты. Ей, бүгін де массың ғой. Сол шляпа тар екен, сол қайтадан сатып жіберді, соның ақшасын тағы іштік. Ай. Кеше Ермекбайдың әйелі қыз тауып, соның қуанышын іштік. Сосын Қалпақбайдың әйелі ұл тауып, соның қуанышын іштік. Ал сен неменеге жетісіп іштің? Мен ұлым да, қызым да жоқ болған соң, соның қарғысын іштім. Осы темекіні көп тартам. Ал онда сен аз тарт. Аз тартсам онда күндіз жетелем. Онда тартпа, сен аздау тарт. Онда түнде жетелем. Онда мүлдем қойып тартпа. Онда күндіз түні жетелем. Ай, кем осы мен таң қаламай. Құдай көше бөденнің 2-ші класс оқитын ана қаршадай баласы. Иә. Қораның төбесіне шығып алған темекіні тартып отыр. Қойшы, иә, шара қолдандың бе? Қолданғанда қандай? Мен айттым, ей, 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 түс қораны. Қораны өртейсің. Темекіні далаға барып тарт дедім. Құрметті клиент, сіздің ішкен тамағыңыздың бағасы 78 сом 89 тиын болды. Қайда барасыз? Қайда барасыз? Столдың астында не бар? Немене, тамаққа төлейтін ақшаңыз жоқ па? Ақша бар ғой, ақша бар ғой. Мына сіз мына мені алдаған арсыздығыңызға ұялып жерге кіріп барамын. Иә, даяшы, қандай тағам ұсынасыз? Бифштекс по-французски, макароны по-английски, бистроны по-австрийски, куры по-итальянски, и мясо по-казахски. Оу, мынау соншама қаптаған шетелдіктердің ішінде жалғыз қазақ қайдан жүр? Ассалаумағалейкум, ата. Шай, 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 шай. Ағалейкум сәлем, бала. Дұрыс. Ей, мынау бағып жүрген қозы кімдікі? Қозы қойдікі. Қой кімдікі? Қой сапқоздікі. Өзің бір өзі болайын деп тұрған бала екенсің, ә? Атың кім, бала? Атым жоқ. Ендеше әкеңнің аты кім? Әкемнің сұр қасқа дөнен аты бар, оны қайтайын деп едім. Қай өзің бір жағыңа жылан жұмыртқа лақтырып бер екенсің өзің. Ал мұның үлкені кім? Түйе? Ей, жүгермек, мен сенің ақсақалын сұрап тұрмын, ауылының ақсақалын. Ақсақал теке? Ай, өзің бір, ай, өзің бір жағыңа жылан бір сондай бір қолдау екенсің, ә? Ойбай, қу болсам жұмыртқамды пісіріп жей ғой. Ай, жүгермек, тіл мен жанына сүйенген жүгермек, осы тұрған жерде қойып кетейін бе? Ойбай, ата, қойсаңыз қойып кетіңіз, қайтарда алып қайтасыз.